Көкпардан Қазақстан құрамасы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойында чемпион атанды. Қарсыластарының негізгі уақытта тең тарқасып, ойынның қосымша бөлігінде ең мықтыны анықтады. Тақырыпты тілшіміз Қозы Көрпеш Жасарауылы тарқатады. Қазанат атшабары, ине шаншар орын жоқ. Өйткені қазақ-қырғыз арасындағы ойын қашанда тартыс өткен. Бұған дейін қос құрама қарсыластардың барлығын айқын басымдықпен ұтып, финалға жеткен болатын. Міне, төрткіл дүние көз тіккен додада басталды. Әдегеннен ойынның оңайға түспейтіні анық байқалды. Дегенмен, ұлттық құрама ойыншысы Ернат Мәлімбай ептілік танытып, бірінші болып есеп ашты. Әйтсе де, бұл қуаныш ұзаққа бармады. Іле-шала қарсылас команда есепті теңестірді. Содан соң, қатарынан екі салым салды. Осылайша ойынның алғашқы бөлігі Қырғызстан құрамасының жеңісімен аяқталды. Көпшілік демін ішке тартқан сәт, көзді ашып жұмғанша ойынның екінші бөлігі басталды. Біздің жігіттер бірден шабуылға шығып, таблодағы есепті теңестірді. Одан соң Абылайхан Нышанбек көзге түсіп, ұлттық құрама алға шықты. Дегенмен, соңғы секундтарда қарсылас команда таразы басын қайта теңестірді. Есеп 4-4. Осылайша ойынның негізгі бөлігінде жеңімпаз анықталған жоқ. Ережеге сәйкес, қосымша уақыт берілді. Кім бірінші салым салса, сол жеңімпаз. Ақтық айқаста Қазақстан құрамасының ойыншысы Құрманбек Тұрғанбек көзге түсіп, ел мерейін тасытты. Ойын күшті өтті. Арнайы келді осы ойын үшін. Астана, ұнады ойын. Қазақтар мықты екен. Тек алға Қазақстан. Бұл жарыс енді осы мемлекеттердің береке бірлік достығының арқасында үшін өтіп жатыр. Жақсы, қазір енді мен бастарақты көрдім. Ең соңғы сәттерде бірер минутта жеңістікке жету деген бұл оңай іс болып келетінін семіз. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынында көкпардан Қазақстан құрамасы чемпион атанды. Бұл көкпар тарихындағы ең тартысты финал дейді көпшілік. Ал үздік үштікті Ресей құрамасы түйіндеді. Олар 3-ші орын үшін таласта Түркия құрамасын 8-2 есебімен жеңген болатын. Қозы Көрпеш Жасарауылы, Шыңғыс Жұмаханов, Төрехан Қожахметов, Лорда телеарнасы, Астанадан.